Елімізде суға кетіп, ажал құшқандар саны артып барады. Сол себепті шомылу маусымы басталғалы бері жағажайда құтқарушылармен қатар Вита іздестіру жасағының еріктілері жұмыс істеп жатыр. Жаздың аптап ыстығында адамдар бос уақытын су жағасында өткізуді жөн көреді, бірақ олар онда қауіптіліктің де жоғары екенін біле бермейді. Сондықтан соңғы уақытта жазатайым оқиғалар көбейіп кетті. Вита іздеу жасағының алты еріктісі күн сайын Павлодардың орталық жағажайында адамдарға көмекке келеді. Мы уже, если честно, забыли, что такое лето. Өкінішке қарай біз жаз мезгілі қалай өтуі керектігін ұмытып қалдық. Біз маусым басталғалы бері Ертіс жағасына жұмыс істейміз. Суға батып кеткен адамдарды іздейміз. Жағажайға келуіміздің бірден бір себебі суда. Дағы өлімді қандай да бір жолмен азайту болды. Өткені суға кетіп қайтыс болғандар көбейді. Смертность на воде. Мәселен, өткен жексенбіде еріктілер 8 баланы іздеді. Ал жақында құтқарушы Қуаныш орталық жағажайда суға батып бара жатқан баланы аман алып қалды. Раздаем листовки отдыхающим. Демалушыларға қауіпсіздік туралы жазылған парақшалар таратамыз. Балалардың ата-аналарымен әңгімелесеміз. Беседы о том, чтобы, ну, как бы люди следили за своими детьми. Еріктілердің сөзінше сондай-ақ жағажайда ересектердің қарауынсыз жүрген 7 жастан 9 жасқа дейінгі балалар жиі кездеседі. Если дети говорят, что мы одни. Егер балалар жалғыз жүргендерін айтса, біз ата-аналарына хабарласып ескертеміз. Ата-аналар жұмыста болғандықтан баласының қайда, не істеп жүргенін біле бермейді. Бір мысал айтайын. Ұл бала анасына класстастарымен бірге мұғалімнің қарауымен бассейнге барамыз деген, бірақ достарымен бірге жағажайға кетіп қалыпты. Ішімдік ішіп және қауіпті аумақтарға шомылатындардың қатары қалың. Судағы қауіпті деген иірім жерлерге белгі қойылғанымен жұрт онда шомылуды доғарар емес. Ескертуге құлақ аспағандар жаппай жазалануда. Құтқарушылар мен еріктілер жұртқа суға түсудегі қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауды сұрайды. Аяулым Рахмажанова, Евгений Мягченко, Ертіс ақпарат.